Сәлем, достар! Сендермен Ари Геймер каналы. Достар, біздің канал факт және топ видеоларды ғана түсіретін болып шешілді және алға қарай сондай ғана сондай видеоларды ғана көре аласыздар. Ал ендеше біз бүгін YouTube туралы, YouTube домені туралы, әлемдегі ең үздік сайт YouTube туралы 5 факт айтатын боламыз. Ал ендеше видеоға кеттік. YouTube сайты 2005 жылдың 15 ақпанында Англия мемлекетінде құрылды. Екінші факт: сайтқа тіркелген қолданушылардың 70%-ы АҚШ тұрғындары, ал сайт қолданушыларының 50%-ының жасы 20 жасқа жетпейді. Үшінші факт: егер YouTube'та киностудиясы болғанда, онда аптасына 60 мың жаңа фильм шығаруға материалы болатын еді. YouTube сайтында сайтқа видеоны ең көп жүктейтін ел АҚШ, одан кейін Ұлыбритания. Роликтерді ең көп қарайтын қолданушылар АҚШ және Жапония мемлекеттерінде. Көптеген қолданушылар YouTube сайты арқылы жұлдыз атанды. Олардың бірі канадалық әнші Джастин Бибер. Оның роликтерін сайтқа анасы жүктеп отырған. Қазір Джастин Бибер әлемдегі ең танымал жас жұлдыздардың бірі. Осымен, достар, видео бітті. Сіздерге ұнаса, лайк басып, каналыма жазылып қойыңыздар. Ал келесі видео қандай видео болсын, комментарийға жазып кетіңіздер. Ең көп жазылған комментарийға мен факт түсіретін боламын. Қош, сау болыңдар.